2019 жылы мониторинг арқылы Шымкент қаласының аумағында бейберекет қоқыс үйінділерінің 122 координаттық нүктелері анықталды. Оның 114-і аудан әкімдіктерімен бірлесіп тазаланды. Әл-Фараби, Абай және Еңбекші аудан әкімінің орынбасарлары тазалау жұмыстарының тиісті деңгейде жүргізілмеген үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы қалалық экология департаментінің басшысы өткен жылды қорытындылаған баспасөз брифингінде айтты. Өткен жылы Шымкентте аталған басқарма 68 тексеру жүргізіп, жалпы соммасы 3,13 миллион теңгені құрайтын 73 әкімшілік айыппұл салынды. Кәсіпорындардан қоршаған ортаға келтірілген залалды өндіру жөнінде 26 нұсқама берілді. Аумақтарды бейберекет қоқыс үйінділерін тазарту жұмыстары Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрлігінің басты назарында. Министрлікпен бұл мәселе жоғары технологияларды қолданып, ғарыштан жер бетін түсіру арқылы шешілуде. 2019 жылы ғарыш сапары акционерлік қоғамының ғарыштық мониторинг арқылы қала аумағында бейберекет қоқыс үйінділерін 122 координаттық нүктелерін анықтап, оның 114 нүктесі аудан әкімдіктерімен тазаланды. Қаладағы ірі кәсіпорындарында табиғат қорғау іс-шараларын іске асыру нәтижесінде Петроқазақстан Ойл Продактс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде сарқынды суларды тазалау қондырғылары іске қосылды. Нәтижесінде ауаға ластаушы заттардың жылына 1500 тоннаға дейін шығарындылар азайтылды. Мұнай шламдарын өңдеу үлесі артты. Жалпы статистикалық мәліметтер бойынша 2018 жылдың Шымкент қаласы бойынша ауаға 33 мың тоннадан астам ластаушы заттар шығарылса, жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп бекітілген нысаналы көрсеткішке қол жеткізу бойынша жұмыстар жүргізілуде. Биылғы 2019 жыл болжам бойынша 30 мың тоннаға 3 мың тоннаға ластаушы заттар төмендеді деген деректерге қол жеткізіп отырмыз. Бұдан бөлек брифингте атмосфералық ауаның көлік шығарындылары мен ластануы, құрылыс қалдықтарын жинақтап сұрыптайтын арнайы орынның болмауы жөнінде айтылды. Бұрынғы қорғасын және фосфор өндірістерінің қалдықтарын қайта өңдеу мәселелері сөз болды. Айта кетейік, ағымдағы жылы департаментпен қалада жол картасы аясында өңірлік экологиялық белсенділермен кездесу өткізу жоспарлануда. Әгерім Дәулетбекқызы, Руслан Тілеуберді, Гүлмажан Молдадос, жаңалықтар.